Ал, құрметті көрермендер, біз, міне, душевой біткен болатынбыз. Жуынатын бөлме дейді ғой. Мына жақта кіре берісті де біттік, кафелін жабыстырып. Мына жақта кухонный гарнитур тұрады осы стенаға, соның астына кафель жабыстырдық. И мына стеналардың барлығын шкурка жасап жатырмыз. Мына жер холл, мына жақта қонақ бөлме, зал деп айтылады ғой былайынша. Осы бөлменің полын ұрып қойдық. Мына жерде порог тұратын жер, есіктің астында қалады. Осы бөлменің ламинатын ұрып қойдық. Ламинат қалай таңдалыпты? 32-класс, 8 миллиметр. Қонақ бөлмені осындай қылып, классикалық түрде жасадық.